Бастақ парад қарнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Алдымен аңдатпа. Елордадағы балалар ауруханасы COVID госпитальге айналды. Ондағы жансақтау бөлімінде бос орын жоқ. Өмір үшін жан таласқан науқастардың ешқайсысы вакцина алмаған. Қазақстандық шенеуніктер жиған тергенін қай елде сақтайды. Кіріс декларациясы туралы қызықты деректерді экономикалық шоу үшін әзірге Тоғжан айтып береді. Токио олимпиадасының жүлдегерлері елге оралды. Ауыр атлет Игорь Сон мен Зульфия Чиншанлоны жанкүйерлер әуежайдан күтіп алды. Нұрсұлтан қаласындағы номер 3-ші көпбейінді балалар ауруханасының жансақтау бөлімінде науқастарды жатқызатын орын жоқ. Қазіргі таңда мұнда коронавирусты жұқтырғандар жатыр. Олардың жағдайы өте ауыр дейді дәрігерлер. 7 адам жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Тағы 45 науқасқа оттегімен қамтамасыз етілген маска таққан екен. Медицина қызметкерлерінің айтуынша, ауруханаға түскендердің бәрі вакцина алмаған. Осы науқастардың барлығы дерлік қазір жағдайы өте ауыр жағдайда деп айтуға болады. Осы науқастардың барлығы вакцина алмаған науқастар болып саналады. Егер де өздеріңіздің туысқандарыңызды, бауырларыңызды ойлайтын болсаңыздар, вакцина алған жөн. Өйткені қазіргі біздің ауруханада болып жатқан жағдайды ескере отырып, соған әбден көзжеткізуімізге болады. Қазіргі таңда бұл аурудың ешқандай емі анықталмаған, ал вакцина осы ауруды өзіңізді сақтаудың кешелі бері елде 7479 адам коронавирус жұқтырды. Бұл соңғы уақытта тіркелген жаңа антирекорд. Қазір ауру шыра айналдырып тұрған ең күрделі аймақ Елорда. Мұнда бір күнде 1500-нан астам адам қауіпті індетті жұқтырған. Алматыда 1450, Қарағанды облысында 1011 тұрғыннан вирус анықталған. Қазір елде коронавирус жұқтырғандардың жалпы саны 557000-нан асып кетті. Ал коронавирусқа қарсы вакцинаның қос компонентін алғандар саны елде 3 535 000-нан асты. Бұдан бөлек 5 275 000-нан аса адам екпенің алғашқы дозасын салдырған. Ақтөбе облысында коронавирус инфекциясына қарсы екпе алған тұрғындардың саны 220 000-нан асты. Өңірдің ірі кәсіп орындарынан өзге шағын және орта бизнес саласында да ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін вакциналау барысы қарқын ала бастаған. Мәселен, 60 адам еңбек ететін тігін фабрикасында 50 қызметкер екпе алған. Қалғаны созылмалы және өзге де сырқат түрлерінен орай кейін қабылдамақ. Бірқатар киім-кешек түрлерін тігіп, ішкі нарықты отандық өніммен қамтып отырған ұйымда санитарлық талапқа баса мән берілуде. Жұмысшылардың дене қызуы өлшеніп, қорғаныш құралдары пайдаланылуда. Қалыптасқан эпидемиологиялық жағдайды ескеріп, вакцина алғанды дұрыс деп ұйғардық. Біздің бастамамызда қызметкерлер бірден қолдады. Тіпті бірлесіп тұрғылықты жері бойынша емханада егілгендердің қатары күн санап өсті. Бұл өзінің, жақындарының және ұжымдағы қауіпсіздікті ойлағанның белгісі деп білемін. Елордада 2200-ден астам кәсіпкерлік нысан ашық қосымшасын енгізді. Ақпараттық жүйе карантин талаптарын қатаң сақтауға көмектеседі. Таяуда жабық сауда орындары да осы құралды қолдана бастады. Енді ашық жобасына қатыспайтын кәсіпкерлік нысандар жұмысы тоқтатылады. Жаңа қаулы 2 тамызда күшіне енеді. Жабық сауда орындарының алды жаңашыл жүйеге көше бастады. Құрылыс заттарын сату нысандары да осы талапты орындауға міндетті. Келушілерді тек қосымша арқылы тексеріп кіргізеді. Барлық кіреберістерде бізде күзет қызметкерлері, қосымша, мысалы, әкімшіліктің адамдары бұл жұмысты атқаруда мүмкін емес, ашықсыз кіріп кету. Таңертеңнен бастап біздің қызметкерлердің бәрі тексерілуде, мысалы, қызметкерлердің 90%-ға жуығы вакцина алған. Жүйе енгізілген 2 күннің ішінде қызыл және сары мәртебесі бар бірнеше адам анықталды. Оларға әкімшілік шара көрілуі әбден мүмкін еді. Бірақ күзетшілерде мұндай құқық жоқ. Сондықтан тек ескерту жасаумен шектелді. Дегенмен сауда орында маска тағып, арақашықтық сақтау қалыпты нәрсеге айналған. Ал ашық қосымшасын қолдану қатаң тәртіп саналады. Ыңғайлы, дұрыс деп ойлаймын. Қауіпсіз. Неліктен олай дедіңіз? Неліктен қауіпсіз дейсіз? Енді безопасный ғой, жақсы ғой. Қорықпай, еркін жұмыс істеуге, сатып алуға да жақсы. Келушілер сақтап жүр ме көбісі? Әрине сақтайды, кіргізбейді мұнда охраналар. Кіргізбейді. Өзіміздің денсаулығымыз үшін, әркім өзінің. Денсаулық өзімізге керек қой бірінші очередьте. Сол үшін осы жерде мысалы әдеттегідей жұмыс істеп жатқан кісілер біздің денсаулығымыз үшін.
өте дұрыс қолдаймын ашық приложениесін. Жүйе алдағы уақытта жабық санаттағы тағы 18 базарға енгізіледі. Осы күні олардың төртеуі Атамекен кәсіпкерлік палатасымен бірлесіп тиісті құжаттарын рәсімдеп үлгерген. Қазіргі уақытта 15 заявка қарастырылуда жатыр. Енді болашақта олардың бәрі алып үлгереді деп ойлаймыз. Осы екінші тамыздан бастап, да, бізде екінші тамыздан бастап бізде шектеулер енді шектеулерді қатайтатын болса, базарлар және де мына үлкен біздің торговый центрларымыз осы ашыққа кіреді деп сондай тұжырымдама жасап отырмыз және де сенудеміз. Ұлттық кәсіпкерлік палатасы бұл қосымшаны бастапқыда тек тамақтану орындарына қолданды. Енді жаппай енгізуге кірісті. Елорда бойынша 2200-ден астам кәсіпкерлік нысан осы қосымшамен жұмыс істейді. Рауан Мыңбаев, Жандос Сұлтанғазы, хабар 24. Қазақстандық шенеуніктер қаржысын Сингапурде сақтайды, ал жылжымайтын мүлікті көбіне Ресейде сатып алады. Мүлік және кіріс декларациясының қорытындысы осындай. Биыл оны 400-ден аса жеке тұлға тапсырған. Тақырыпты іскердің сайдарында әріптесім Назерке Тоғжан жалғастырады. Армысыздар! Биыл елде бидай түсімі азаяды. Орташа есеппен гектарынан 8,8 центнер өнім алынады. Мұндай болжамды Қазақстанның егіншілер одағы жасады. Бір ай бұрын 10 центнер болады деп болжанған еді. Басты себеп – қуаңшылық. Одақ төрағасы Виктор Асановтың айтуынша маусым айындағы жауын шашында жағдайды өзгерте алмаған. Ал егер жиын-терім кезде жаңбырлы болса, жоғары сапалы өнім алу мүмкін болмай қалады. Оның орнын көрші елдерден әкелінетін өнім толықтырады. Жоспар бойынша биыл Ресейден астықтың 2 миллион тоннасы сатып алынбақ. Қуаңшылық Қазақстанды ғана емес, Орта Азия елдерінің біразын титықтатып жіберді. Бұл дегеніміз ауыл шаруашылығы өнімдеріне сұраныстың көбеймесе азаймайтынын білдіреді. Бидай бағасы көтерілу мүмкін, ал мұндай жағдайда ішкі нарықта қандай ахуал қалыптасады? Нан қымбаттай ма? Мамандардың сөзінше, қуаңшылық пен еркін саудаға қарамастан нан бағасы өседі. Жалпы мемлекет тарапынан нан өнімдерінің белгілі бір түрінің бағасы бақыланатынын да айта кету керек. Елде коронавируспен қатар коррупция да өршіп тұр. Алтайда жемқорлар мемлекетке 6,2 миллиард теңгеден астам шығын келтірген. Өсім 23,2%. Құқықтық статистикаға сүйенсек, биыл 725 қылмыстық іс сыбайлас жемқорлық дерегі бойынша қаралған. Нәтижесінде 4,6 миллиард теңге мемлекетке қайтарылды. Шығындардың ең көп үлесі ауыр қылмысқа тиесілі. Ол 5,6 миллиард теңге шамасында. Ал аса ауыр қылмыс бойынша 180 миллион теңге көлемінде зиян келтірілген. Сондай-ақ қызметін асыра пайдаланғандар қазына қаржысының 5 миллиард теңгесін жымқырған. 464,5 миллиард теңге бөтеннің мүлкін иемденген. Мемлекеттік қызметшілер арасында сотқа ең көп тартылатындар ішкі істер органдарында істейді екен, кейінгі айларда 90 адам ұсталған. Қазақстандық шенеуніктер қаржысын көбіне Сингапурде сақтайды, ал жылжымайтын мүлікті Ресейде сатып алғанды жөн көреді. Биыл кіріс және мүлік декларациясын 465 мың жеке тұлға тапсырған. Олардың арасында мемлекеттік қызметшілер, соған теңестірілген азаматтар және олардың жұбайлары бар. Мемлекеттік кірістер комитеті хабарлағандай, табысын жария еткен 465 мың тұлғаның 117-сі шетелде шот ашқан. Басым бөлігі Сингапурде. Қаржысын Лихтенштейн князьдігі мен Ресейде сақтайтындар да аз емес. Сондай-ақ сырт мемлекеттерде қазақстандық шенеуніктердің атына 221 жылжымайтын мүлік тіркелген. Оның 90%-ке жуығы Ресейде орналасқан. Бір қызығы, мемлекеттік қызметшілердің өз елімізде қандай мүлкі бары белгісіз. Оны жариялау туралы декларацияда талап жоқ, дейді комитет өкілдері. Енді азық-түлік нарығынан аз кем ақпар, нарықта сәбіз бен қызылшаның бағасы аз күнде шарықтап шыға келді. Мәселен, қызылша келісіне 352, ал сәбіз 296 теңгеден саудаланып жатыр. Жыл басынан бері еттің де бағасы едәуір өсті, қарақұмық 12,4%-ке, сұлы жармасы 10,8%-ке көтерілген. Әсіресе сұйық май, шай сынды күнделікті ішіп жемнің қазіргі күні қалтаға салмақ салып тұр. Биыл жаз қызығы жеміс-жидек пен көкөністі де көпшілік тойып жей алмайтын секілді, бір ай ішінде оның бағасы 8%-ке көтерілгені байқалады. Ал валюта бағамына тоқталар болса, Қазақстан қор биржасында доллар 424 теңге 64 тиын деп белгіленді, евро 503 теңге 75 тиын, рубль 5 теңге 77 тиынға тең. Әзірге айтарымыз, аман сау болыңыздар.
Токио Олимпиадасының қола жүлдегелері ауыр атлетші Игорь Сон мен Зульфия Чиншанло туыстары мен жанкүйерлері қарсы алды. Спортшылар мінген ұшақ Алматы әуежайына келіп қонды. Айта кетейік, Зульфия Чиншанло 26 шілдеде Токиода өтіп жатқан жазғы Олимпиада ойындарында 55 келіге дейінгі салмақта 213 келі зілтемірді көтеріп қола медальге ие болды. Ал Игорь Сон одан бір күн бұрын 61 келіге дейінгі салмақта қола олжалаған болатын. Олжалы спортшылар ендігі белес 2024 жылы Парижде өтетін Олимпиада екенін айтты. Так будут, конечно, будут дальше готовиться. Я әрине, дайындық ары қарай жүре береді. Мақсат алтынға жету. Оны енді уақыт көрсетеді. Спасибо всем за поддержку. Барлығыңызға рахмет. Мен бір жылдан кейін болатын Азия ойындарына дайындықты бастаймын. Ары қарай көретін тақырыптарға тоқталып өтсек. Түркиядағы орман өрті курортты қалаға жетіп, тұрғындар шұғыл түрде қауіпсіз жерге көшіп жатыр. Табиғат апатынан 50 адам жапа шекті. Израильде балаларды вакциналау қарқын алды. Екпе егуден әлемде алдыңғы орынға шыққан елде коронавирус қайта күшіне мінді. Түркияның Анталия провинциясында орман өртеніп, қызыл жалын Манавгат курортты қаласына жетті. Бастапқыда 4 жерде тұтанған жалын жедел тез тарап шахарға жеткен. Қауіпті мекендерден адамдар шұғыл эвакуацияланды. Қала мэрінің айтуынша, көптеген үйлер мен әкімшілік ғимараттар жанып кеткен. Табиғат апатынан 50-дей адам жапа шекті. Бірақ қаза тапқандар туралы ақпарат жоқ. Тілсіз жаумен 400-ден астам өрт сөндіруші күресіп, тікұшақ пен ұшақтар көмекке келіп жатыр. Жалынды сөндіруге көрші өңірлерде қол ұшын созуда. Апат аймағында барлық туристік экскурсия тоқтатылған, бірақ жергілікті билік өрт туристік нысандарға қауіп жоқ дейді. Өрт аптап ыстықтан шыққан болуы мүмкін деген болжам бар, қазір тергеу жүріп жатыр. Себебі аймақта сынап бағанасы 40 градусқа дейін көтерілген. Біз қазір көп жерге тарап үлгерген орман өртін тез бақылауға алып, сөндіреміз деп үміттенемін. Оттың неден, қалай тұтанғаны тексеріледі. Жапа шеккен тұрғындарға қолдан келген көмектің бәрі көрсетіледі. Ливанда да бірнеше жерде орман өртеніп жатыр. Оның ішінде ең ірісі елдің солтүстігіндегі Бал-Қарағайлы орман өрті. Лаулаған жалын 10 мыңнан астам ағашты күлген алдырған. Тілсіз жау Сирия мен жақын жатқан елді мекендерге жақындап, қауіпті аудандардан тұрғындар эвакуацияланды. Тілсіз жаумен ондаған өрт сөндіруші күресіп жатыр. Бір маман көз жұмған, өзге жапа шеккендер туралы мәлімет жоқ. Мұнда да өрттің шығуына аптап ыстық себеп болуы мүмкін. Үндістанның солтүстігіндегі Химачал Прадеш штатында толасы жаңбырдан су тасып, 14 адам опат болды. Табиғат апатынан Кулу мен Киштвар аудандары қатты зардап шекті. Шелектеп құйған жауыннан өзендер арнасынан асып, жақын маңдағы ауылдарды су басқан. Адамдар қауіпсіз жерге қашып үлгермей жапа шеккендер көп. 30-дан астам адам із-түзсіз жоғалып кетті. Көп үй қирап бүлінген. Апат аймағында іздестіру-құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Еске сала кетейік, қазір Үндістанда жаңбырлы маусым мезгілі. Соңғы бір аптада елдің батысы мен оңтүстігіндегі су тасқындарынан 180-нен астам адам көз жұмған. Тасқын таңсәрде аяқ астынан болды. Көшелермен өзен шаққан су жолындағының бәрін жайпап өтті. Мен келініммен немеремді құтқара алмай қалдым. Израильде 12 жастан асқан жасөспірімдерге екпе егу науқаны жүріп жатыр. Вакциналау қарқыны жоғары болғанына қарамастан елде ауруды жұқтыру саны өсіп барады. Үкімет тұрғындарды белсенді түрде екпе алуға шақырып, қайта вакциналау шарасында қарастырып жатыр. Израиль вакциналау ауқымы бойынша әлемдегі көшбасшылардың қатарында. Халықтың 60%, ал ересектердің 80% екпе салдырды. Соңғы екі аптада 200 мыңдай адам вакцина алған. Олардың көбі жасөспірім. Он 12 жастан асқан балаларға вакцина тек ата-анасының жазбаша рұқсатымен егіледі. Оны сайтта да толтыруға болады. Йосиф 14 жастағы қызын ертіп келді. Біздің екі себебіміз бар. Шетелге қатынағымыз келеді, және қызымыздың дені сау болсын дейміз. Өйткені вирус ешқайда кеткен жоқ. Десе де көп атана препараттың балаларға қалай әсер ететінін нақты білгісі келіп, әлі де әліптің артын бақпақ. Алайда елде вакцинадан жасөспірімдерде болған ауыр жанама әсері туралы бірде-бір дерек тіркелмеген.
Қызым 13 жаста. Әйелім COVID бітті ғой, оған екпе салдырмайық деген. Бірақ ахуал күрт нашарлай бастағанда, енді күтпейміз, бүгін барамыз дедім. Қазір үкметте үшінші бустерлік екпе туралы қызу дау жүріп жатыр. Әдетте Израиль ақш бақылаушы органы тағаммен дәрі сапасының санитарлық бақылау жөніндегі басқарманың рұқсатын күтетін, бірақ өзінің де зерттеулерін өткізеді. Біздің мәліметіміз дұрыс деп санаймын. Жасы бар, қарты бар, халықтың түрлі топтарын зерттейміз. Иммунитеті әлсірегеннің белгілері байқалады. Алдағы бірнеше күнде дәлірек сараптама жасап, нақты қорытынды бере аламыз деп үміттенем. Денсаулық сақтау министрлігі ауруханаларда ауыр халдегі науқастардың саны 400-ге жеткенде үкіметте локдаун енгізуге нұсқау беретінін жариялады. Әзірге олардың саны 140, бірақ күннен күнге өсіп келеді. Жұлдыз Атагелдиева, Сергей Ауслендер, хабар 24, Израиль. Италияда енді жасы 12-ден асқан балаларға америкалық Модерна компаниясының коронавирусқа қарсы екпесін салуға болады. Европаның дәрілік заттар жөніндегі агенттігі препаратты қолдануға рұқсат берді. Зерттеулерге сәйкес вакциналау нәтижесінде жеткіншектерде ересектермен бірдей антидене қалыптасады екен. Негізі Апеннин түбегінде 12-15 жас аралығындағы балаларға Pfizer және BioNTech компаниялардың екпесін қабылдауға рұқсат етілген. Бүгінде Италиядан бөлек Франция, АҚШ, Израиль, Канада мен Сингапурде жеткіншектер вакцина салдыра алады. Ал Қытайда коронавирусқа қарсы вакцинаны жасы 3-тен асқан бүлдіршіндерге де шұғыл жағдайда қолдануға рұқсат етілген. Коронавирусқа қарсы вакцинаның үшінші дозасын салдыру дельта штамынан 100%-ке дейін қорғауы мүмкін. АҚШ-тың фармацевтикалық Pfizer компаниясының өкілдері осылай деп отырым. Бустерлік дозаны қабылдағаннан кейін 55 жасқа дейінгі адамдарда антиденелер саны 5 есе, ал қарттарда тіптен 11 есе артады екен. Айта кеткен жөн, қазір әлемнің көп елінде вирустың дельта штамы тез тарап барады. Осы ретте көрші Ресейде қайта вакциналау жүріп жатыр. Мамандар үшінші дозаны алғашқысынан кейін 6 айдан соң салдыруға кеңес береді. Енді шетел баспасөзіне шолу, алыстамаңыздар. Батысты алаңдатқан Балтық теңізіндегі ирандық әскери кемелер. Илта Санамат басылымының тілшісі Элиас Каскеланың айтуынша, Иранға тиесілі екі әскери кеме өткен аптада Балтық теңізінде болған. Бұл Иран әскери күштерінің тысқары аумаққа алғаш рет шығуы. Пентагон кемелердің орналасқан жерін екі ай бойы жіті бақылауда ұстады. Америка Құрама Штаттары кемелер Венесуэлаға қару-жарақ алып бара жатыр деп күдіктеніп, Тегеранға қатаң ескерту де жасады. Өзіне жақын орналасқан елдерге Иранның қару жеткізгенін қаламайтын ақышты біраз алаңдатты. Кейін Иранның әскери кемелері Санкт-Петербургтегі әскери теңіз күштерінің парадына аттанғаны белгілі болды. Балтық теңізінде біраз елдің үрейін шырған кемелердің бірі ұзындығы 200 метрден асатын «Макран» деп аталатын бұрынғы мұнай танкері. Ол жақында Иран теңіз күштерінің иелігіне өтті. Екінші кеме бұл электронды соғыс үшін пайдаланылатын «Сахан» фрегаты. Кәрі құрлыққа таяп келген кемелердің шынайы мақсаты қандай болды? Илта Санамат тілшісі Фин ұлттық теңіз академиясының оқытушысы Вилли Вианскиядан түсініктеме беруін сұраған. Ол ирандық кеме осыншама ұзақ жолды тегіннен тегін жүріп өткен жоқ деп санайды. Менің ойымша бастапқыда кеме Венесуэлаға бет алса керек, кейін тосқауылға тап болып, жанжалдың алдын алу үшін амалсыздан әскери теңіз күштері күніне орай ұйымдастырылған ресейлік мереке қатыспақ болғанын жариялауына тура келді, дейді Вянске. Қытайдағы алғашқы криптомиллиардердің бірі Бобби Ли ел билігі биткоин мен басқа да сандық валюталардың сақталуына толығымен тыйым салуы мүмкін деп қауіптенеді. Ол бұл туралы Bloomberg-ке берген сұхбатында айтты. Ли Қытай билігі реттелмеген қаржылық өніммен айналысқысы келмегендіктен биткоинге қарсы деп санайды. Алайда криптомиллиардер биткоин ешқашан ешбір елге тәуелді болған емес, дейді.
Марстың ішкі құрылымын және оның шығу тарихын инсайт миссиясы ашты. Қызыл ғаламшардың ашылған құпиялары туралы швейцариялық ЛТМ-нің материалында. НАСА ғарыш агенттігінің ғалымдар тобы ғаламшар ішіндегі қабаттарды зерттеу үшін Марстан алынған сейсмикалық сигналдарды пайдаланыпты. Осылайша Марстың ішкі құрылымы жердікінен мүлде өзгеше екені анықталды. Ғаламшардың тереңдігі оның шығу тегі мен эволюциясын көрсетеді. Ішкі қабаттары оның алғашқы күн жүйесінде қандай жағдайда пайда болғаны. Сонымен қатар өткен және қазіргі кездегі геомагниттік және геологиялық белсенділігі туралы ақпарат береді. Осыған дейін ғалымдар сейсмикалық толқындардың жер сілкінісі кезінде қалай таралатынын зерттеу арқылы жер мен айдың ғана жаратылу тарихын сипаттауға қол жеткізген еді деп көрсетеді басылым авторы. Астрономдар қызыл планетаның сұйық ядросының көлемін анықтауға қол жеткізгеніне өздері де таңғалды. Оның радиусы 1830 шақырымды құрайды. Марстың өлшеміне пропорционалды түрде оның ядросы жердікімен бірдей, бірақ тығыздығы әлдеқайда төмен. Ол жеңіл элементтерден оттегі, сутегі, көміртегі немесе күкіртпен байытылған темір мен никель қоспасынан тұруы мүмкін. Тағы бір бақылау Марс мантиясына қатысты. Оның жер мантиясынан айырмашылығы төменгі бөлігінде силикат, перовскит сияқты материалдың оқшаулағыш қабаты жоқ. Сейсмологтың пікірінше, бұл Марстың магнит өрісінің құрылымына әсер етуі мүмкін. Марс қабығы туралы айтатын болсақ, ол жер қабатынан екі есе қалың, 500 шақырымды құрайды екен. Литосферада радиоактивті элементтердің жартысынан көбі шоғырланған. Тайм журналы ғаламшарымыздың ең таңға жайып жерлерінің тізімін жариялады. Соңғы бір жарым жыл біздің түйсігімізді, құндылықтарымызды, көзқарасымызды өзгертті. Пандемия оған қоса саяхат, туризм және қонақ үй бизнесі сияқты салаларға біраз зардабын тигізді. Тапқырлық танытып, нысанды кірпияз саяхатшыға да тартымды ету үшін шығармашылық шешімдер ұсынғандар ғана үздіктер рейтингіне кірген. Көне тарих мұрасына жаңаша қарауға мүмкіндік берген Каирден бастап, Денвердің жартас таулары, тірлігі қайнаған Бейжің, адам мен табиғат үйлесім тапқан Орталық Америкадағы Белиз мекені, ми қайнатарстық Мозамбиктегі Чимани-Мани ұлттық паркының таңғажайып флорасы мен фаунасы. Биыл желтоқсанда ең сирек күн тұтылуы құбылысын тамашалауға болатын Антарктидаға дейін тізімге енген. Толық мәліметпен Таймс журналының сайтынан таныса аласыздар. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматы облысы Панфилов ауданының елді мекендеріндегі ауызсу құбырының тең жартысы ескірген, тіпті кейбір ауыл халқы су мұнарасын өздері жөндеп алған. Тіршілік нәрінен тарыққан тұрғындармен тілшіміз тілдесіп қайтты. Вот мой муж придумал вот такой умывальник для дома. Қырыққұдық ауылындағы көп қабатты үй тұрғындары 40 жылға жуық осылай күн кешіп келеді. Елді мекенде тіршілік нәрі күніне 2 сағат қана беріледі. Оның өзінде су алу үшін біраз уақыт кезекте тұру қажет. Мы живем на втором этаже. Біз екінші қабатта тұрамыз. Оған су тасу өте қиын. Ел қатарлы кір жуатын және ыдыс жуатын техниканы пайдаланып өмір сүргіміз келеді. Су жоқ болғаннан өркениет игілігінен қағылып отырмыз. Дәретханаға да сыртқа шығамыз. Балкон жағымда 18 қажеттілік орны тұр. Ауыз су мәселесін көтерген тұрғындар бармаған жеріміз қалмады деп отыр. Аудандық әкімдікке барғанбыз. Олар уәде берумен келеді, бірақ орындамайды. 40 жылдан асты суға зәру болып отырмыз. Елді мекенге су құбыры 1970 жылдары жергілікті зауыт жұмыс істеп тұрғанда тартылған. Содан бергі 50 жылда жөндеу көрмегеннен әбден ескірген. Қазір тұрғындар тіршілік нәрін өздері жөндеп алған жалғыз мұнарадан алады. Оны басқарып отырған кәсіпкер электр энергиясын үнемдеу үшін суды белгілі уақытпен ғана береді. Әйтпесе шығынға батады. Нәдек ауылындағы жағдайда осыған ұқсас. Су тоқтаусыз берілгенмен жүйенің тозығы жеткен. Жаңбыр жауса лай су ішеміз. Ана құм бәрі келеді. Бала шаға бар. Жаңадан кәдімгідей көшесігін тартып тұнық су. Таза су ішкіміз келеді. Ол жердегі мәселемен бәріміз хабардармыз. Қазір Алматы облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасына осы Қырыққұдық ауылына ауыз сумен қамту жүйесін қайта жаңғырту және құрылысын салу жұмыстарына жобалау сметалық құжаттамасын дайындауға 30 миллион теңгеге бюджеттік өтінім бердік. Жақын арада бұл мәселе, қаржы мәселесі шешілсе, біз жобалау сметалық құжаттамасын жасаймыз. Аудан бойынша 41 елді мекен бар. Оның қаламен қосқанда 20 елді мекенде реконструкция және қайта жаңғырту құрылысын салу жұмыстары бәрі атқарылған.
Панфилов аудандағы 12 ауылдық округте ауыз су жүйесі жөндеуді қажет етіп тұр. Шыңғыс Қалиден, Гүлнар Жантасова, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Солтүстік Қазақстан облысында отырғыны 11 велосипед ұрлап қолға түсті. Ал семейлік зейнеткердің үйінен заңсыз қарулар табылған. Осы және өзге де оқыс оқиғалар тізбегі алдағы топтамада. Өз ауылдастарының 11 велосипедін ұрлаған солтүстік Қазақстан облысының тұрғыны ұсталды. Тәртіп сақшыларына жүгінген ауыл адамдарының арызы бойынша көп ұзамай күдікті де қолға түскен. Велосипедтерді қолтығылған 34 жасар жігіт олардың бөлшектерін өз мотоциклне пайдаланыпты. Күдікті бұрын істі болмаған, енді ол қылмыстық жауапкершілікке тартылмақ. Арқалықта полицейлер суға батып бара жатқан жасөспірімдерді құтқарды. Олардың біреуі жасанды тоған үстіндегі көпірден өтіп бара жатып суға секірген. Терең тоғанға батып жатқан досын құтқармақ болған екінші жасөспірімнің өміріне қауіп төнді. Оқыс оқиғаны естіген тәртіп сақшылары дереу жетіп оларды құтқарып алған. Қазір балалардың біреуі ауруханада, денсаулығына ешқандай қауіп жоқ. Шығыс Қазақстан облысында ұрлық пен алаяқтық үшін сотталған екі жас өспірім ерекше режимдегі мектептен қашып кеткен. Олар алдымен екінші қабаттың терезесінен шығып 3 метрлік қоршаудан өтіпті. Тәртіп сақшылары тапқанша олар көлік ұрлап тіпті оны жақын маңдағы елді мекенде сатып Алматыға аттанбақ болған. Алайда жас өспірімдер Өскеменнен 140 шақырым жерде қолға түскен. Жеткіншектер арнайы мектепке қайтарылды. Қазір қатаң бақылауға алынды. Автокөлік ұрлаған үшін оларға қатысты тағы бір қылмыстық іс қозғалды. Түркістандық тұрғынның 5 келі марихуананы көлігімен тасымалдаған анықталды. Қылмыс кезде соға әшкереленген. Күдікті өз көлігіне жол ережелеріне қайшы келетін құрылғы орнатады. Осы үшін тоқтатқан тәртіп сақшылары кейін көліктен 5 полиэтилен пакет пен есірткі толы 24 сіріңке қорабын тауыпты. Қазір күдіктіге қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Енді технология әлеміндегі соңғы жаңалықтармен таныстыратын хай-тек бағдарламасын назарларыңызға ұсынамыз. Алыстамаңыздар. Ең үздік озық және тиімді технологиялар Хабар 24 телеарнасының эфирінде хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін Марста тіршілік іздеп, автокөлікте майнинг жүргіземіз. Microsoft 365-ке қыстырғыш құралы қайта оралуы мүмкін. Техникалық гигант виртуалды көмекшіні енгізу мәселесін қарастырып жатыр. Microsoft-тың соңғы твиттерінің бірі осы тақырыпқа арналды. Егер твит 20 000 лайк жинаса, қыстырғыш қайта оралады делінген хабарламада. Компанияның твиті алғашқы тәулік ішінде 193 000 лайк жинады. Демек меже орындалды. Енді Microsoft-тың жүйеге қашан өзгеріс енгізетіні белгісіз. Клиппи бастапқыда Office 97 бағдарламасында пайда болған. Оны қолданушыларға Office интерфейсінде жұмыс істеу оңай және кеңес беру үшін ойлап тапты. Бірақ кей юзерлерге ол ыңғайсыздық тудырады. Сөйтіп 2001 жылы алынып тасталды, ал 2007 жылғы офисте виртуалды көмекші мүлде жойылып кеткен. Бұған жаңадан шығып жатқан бағдарламалық құралдардың оңайлатылып, қолайлы етіп жасалуы әсер еткен делінді хабарламада. Америкалықтар Марста тіршілік іздеуге қайта кірісті. Бұл туралы NASA өкілдері хабарлады. Perseverance роверы қызыл ғаламшарда осы бағытта ауқымды зерттеу жұмыстарын жүргізуді мықтап қолға алды. Алты дөңгелекті Perseverance Марсқа осы жылдың ақпан айында қонған еді. Енді Езеро кратерінде сынақ жұмыстарын жүргізуге дайын. Ғалымдар бұл аймақта метеордың соққысынан кейін тіршілік пайда болуы мүмкін екенін алға тартып отыр. Яғни соған қолайлы жағдай қалыптасуы ықтимал дейді зерттеушілер. Тіпті кратерде балшықтың байқалуы көп жайттан хабар береді. Себебі ол тек судың әсерінен пайда болады. One interesting thing about Mars is
Бізді Марста мұхиттың болғаны жайында сұрақты олғандырады. Осы мәселе көптеген пікірталас туғызды. Зерттіп жүрген аумағымыз теңіздің бір бөлігі емес екенін байқадық. Бұл тек көлдің орны екен. Басқа маңызды мәселе біз күн жүйесінде бұрын соңды терең зерттелмеген жерде жүрміз. Мұнда тіршіліктің соншалықты ұзаққа созылмағаны анық. Бірақ қандай да бір микробтың кездесуі заңдылық. Америкалық ровер қызыл ғаламшардың бетінен топырақ алып, оны ұзақ уақыт сақтауға келеді. Сосын роботтандырылған қол оны арнайы ыдысқа салады. Одан әрі жоғары технологиялы механизм арқылы зерттеледі. Кеменің алдыңғы бөлігінде планета суретке түсіріледі. Зерттеуге алынған топырақ көлемі есептеліп, контейнерге салынады. Сөйтіп жерге жіберіледі. Бұл аймақта ақшыдан бөлек Қытай ғалымдары да табысты зерттеу жүргізуде. Журон қатты қашықтан басқарылатын құрал осы жылдың мамыр айында ғаламшарға қонып, жаңа миссиясын бастап кетті. Автокөлік пен майнинг ферма. Электромобильдерде саналуан функция пайда болып жатыр. Кейбірінің түпкілікті мақсат міндеттері қызық. А нүктесінен Б нүктесіне жетуге мүлде арналмаған. Жалпы бұл көліктер қуаттылық жағынан көп әрекеттерді жүзеге асырады. Деймак компаниясы дайындаған Spiritus электромобилі крипто өндіруге де қолданылатын болады. Деймак Spiritus моделін осы жылдың наурыз айында таныстырды. Компания бұл көліктің әлемдегі ең жылдам үш дөңгелекті электркары болатынын хабарлады. Енді модельдің тағы бір қатар функциялары бар екені белгілі. Компанияның бас директоры Альдо Байочи есептегіш платформаның арқасында криптовалюта өндіретін қызмет іске қосылғанын жеткізді. Біздің көлікте оған қажетті қондырғы бар. Демек, жүргізушіге майнинг жасайтын мүмкіндік ұсыналамыз дейді ол. Крипто ақшаны өндіру тоқтап тұрғанда жүзеге асады. Дәлірек айтқанда қуаттау кезінде. Майнингтің көп энергия қажет ететін белгілі. Сондықтан Даймак басшысының сөзіне сенсек, Spiritus иесіне фотоэлектрлі құрал қоса беріледі. Автокөлікте майнинг жасау тұжырымы көпшілікке түсініксіз көрінуі мүмкін. Егер электркар иесі оны қаламаса, есептегіш қондырғыны басқа да мақсатта қолдануға болады. Мәселен, ауру сырқауды анықтау мен ғылыми бағытта тиімділігі зор дейді құрастырушылары. Бүгінгі айтарымыз осы. Хабар 24 телеарнасына берілген хай-тек бағдарламасына алып қосарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Электронды поштамыз экранның төменгі жағында көрсетілген. Келесіде көріскенше. Токио олимпиадасының қола жүлдегерлері ауыр атлетші Игорь Сон мен Зульфия Чиншанлоны туыстары мен жанкүйерлері қарсы алды. Спортшылар мінген ұшақ Алматы әуежайына келіп қонды. Айта кетейік, Зульфия Чиншанло 26 шілдеде Токиода өтіп жатқан жазғы олимпиада ойындарында 55 келіге дейінгі салмақта 213 келі зілтемірді көтеріп, қола медальге ие болды. Ал Игорь Сон одан бір күн бұрын 61 келіге дейінгі салмақта қола олжалаған болатын. Олжалы спортшылар ендігі белес 2024 жылы Парижде өтетін олимпиада екенін айтты. Иә, әрине, дайындық ары қарай жүре береді. Мақсат алтынға жету. Оны енді уақыт көрсетеді. Барлығыңызға рахмет. Мен бір жылдан кейін болатын Азия ойындарына дайындықты бастаймын. Араға 80 жыл салып, отан соғысынан қайтпаған тағы бір қазақ жауынгерінің сүйегі табылды. Серік Смайлов 1943 жылы 22 жасында майданға аттанады. Бірақ көп ұзамай оның туыстарымен байланыс үзіледі. Артында қалған жалғыз қызы батыр әкесін өмір бойы іздейді. Тек биыл ғана Амантай Серікова әкесінің зиратын тапты. Жауынгердің денесі Ресейдің Белгородск облысында бауырластар зиратына жерленген екен. Бұл фотосүретке Серік Смайлов майданға кетерден бір ай бұрын 1942 жылдың жазында түскен. Әкемнен қалған жалғыз естелік осы суреттеді Амантай Серікова. Ол әкесі майданға аттанғанда анасының құрсағында қалыпты. Ес білгелі ұрыс саласынан оралмай қалған әкесін іздеумен болған. Майданын хат соңғы рет 1943 жылы келген, бірақ ол да сақталмапты. Мен әкем жаңағыдай жас болған ғой енді. Сол 20-дағы кез, 20-ға шыққан кездер екен. Сонда Ысқақ атамыз айтыпты, ойбай, мына баланы тез үйлендірейік, бір тұқым алып қалайық деп жаңағы Ысқақ атамыз сөйтіп жүгіріп жүріп ауылдан қыз іздепті. Содан бұл кісі де соғысқа аттанып кетіпті. Сонда әкем кетіп бара жатып жаңағы шешеме тапсырып кетті. Жалғыз шешесі болған әкемнің. Аман есен болсаңсаң,
депті, не амантай ғой, не аманай ғой депті. Соғыстың зардабын тарта жүріп, бой жеткен Амантай апа Киров университетін бітіріп, ұзақ жылдар мектепте сабақ береді. Комсомол ұйымының хатшысы болып жұмыс істейді. Тұрмысқа шығып, 5 баланы өмірге келеді. Алайда арада жылдар өтсе де, әкесі жайлы бір хабар болар деген үмітін үзбейді. Несколько лет назад, когда я жил уже в Москве, я начал искать. Бірнеше жыл бұрын мен Мәскеуде тұрғанда атамның дерегін іздей бастадым. Ресейдің қорғаныс министрлігіне ресми өтініш жазып, сол жерден Сарсу әскери комиссариаты шақырған Смайылов Серіктің 1942 жылы Белоградск облысы, Шебекин ауданы, Безлюдовка ауылында жерленген туралы жауап келді. Мәліметтерде атамның әйелінің аты Бәдила деп жазылыпты. Ол менің нағаш апам, сондықтан атамды тапқанымызға күмәніміз болмады. Серік Смайылов Сталинград түбіндегі ұрысқа сонымен қатар Курск шайқасына қатысқан. Сол жерде ерлікпен қаза табады. 80 жылдан соң әкесінің дерегін тапқан Амантай апа биыл 22 маусымда немерелермен және ұлымен бірге батыр әкесінің бейітіне зиярат етті. Айта кетейік, Серік Смайылов пен танымал актер Асанәлі Әшімовтың аталары бір туған. Шағайында екеу жағы белгісіз болып кетті, Серіктің топырағы табылып жақындалық бөліп болды. Өзі тірлік бүгінде қуанып сол. Сол мешіттің қасында ешкімге рұқсат бермейді. Мен сол жерге қойғыздым мешіттің ішіне. Топырағы белгі ретінде. Сол бірадардың, мешіттің иесі бірадар, Ысқақ бірадар. Сол Ысқақ бірадардың негізгі өкіл баласы болатын ол. Қолында тәрбиеленген. Қазір Амантай апа 5 баласынан тараған 14 немересін тәрбиелеп отыр. Оларға батыр аталары туралы айтудан жалыққан емес. Гүлжан Көленқызы, Әсем Кішіғұлов, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматы. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат арнаға қосылып болсын.